салмастырма комиссинтер бүгүнкү дарс алабыздын тагырыбы эксперттик жыйын экономикада электроникада медицинада жана кудо колдонуу мисалдары тагырыбын эмки жалгастырудабыз. Тагырып боюнча караштырылатын бүгүнкү сурактар бул нейробиология адиси, биологиялык нейрон, биологиялык өзгөргүчтүк жана нейрондук желдерди окутуу, расмий нейрон, нейрондун карап чекарасын аныктоого үйрөтүү. Жасанды нейрондук желилер, математикалык модель, сонун катар анын биологиялык нейрондук желилерин ұйымдастыруу жана курулумдук принципке негизделген бағдарламалык немесе аппаратты камтамасыз этүү тирек агзанын жеке жасушаларынын желиси бул тыжырымдама мыйда пайда болатын процесстерди зерттөөдө жана ошол процесстерди моделдөө кезинде пайда болот. Мына биринчи сүрөтү болсо жасанды нейрондук желинин модели көрсөтүлгөн, сонун катар анын формуласы да келтирилген. Карапайым нейрондун моделин караштыратын болсок, нейрондун бул моделинде үч негизги элементти көрсөтүүгө болот. Синапстар, алардын ар кайсы өз салмагы менен немесе күчү менен сипатталат, нейрондор арасындагы байланышты жүзөгө ашырат. Кыргыз сигналынын синаптикалык байланыштын күчүн сипаттайтын синапстын салмак коэффициентине көбөйтөт. Сумматрага келетин болсок, бул нейрон жасушасынын аналогу. Башка нейрондордон синаптикалык байланышты күчөтүү сырткы кыргыз сигналдарын немесе сигналдарды кошууну орундайт. Нейрондун шыгуу деңгээлин аныктайт. Активация функциясы тежөө сигналы келеси нейрондордун синапстарына түшөтүн нейрондун соңку шыгуу деңгээлин аныктайт. Азыркы таңда нейрондук желилер машиналык окутуунун көптөгөн салаларында колдонулат жана ар түрлүү күрделүү деген маселелерди шешип келет. Жана мына сүрөтте биологиялык нейрон көрсөтүлгөн жана жасанды нейрондук жели келтирилген. Нейрондук желилер биологиялык агзалардагы жүйке жүйесинин примитивдүү моделин калпына келтирүүгө негизделген. Тирек табигаттан нейрон бул электрлик козгорулуш жасуша, бул синаптикалык байланыштар аркылуу электрлик жана химиялык сигналдарды пайдалана отуруп аппаратты өңдөйдү, сактайт жана берет. Нейрондун күрделүү курулуму жана тар мамандануу бар. Синапстарды пайдаланып сигналдарды берүү үчүн бири бири менен байланышып нейрондор биологиялык нейрондук желилерди курат. Адамдын мыйында орто эсептен 65 миллиард нейрон жана 100 триллион синапс бар. Шын мээнде бул бардык тиршилик ээлеринин окуу жана мий белсенділігінің негізгі механизми, яғни олардын акыл парасаты. Жасанды нейрондар желилерге біріктірілген, кээбир нейрондардын шугуун башкалардын бири-бири менен байланыштырады. Жасанды нейрондар байланышкан жана өз ара аракеттешетин жасанды нейрондук желилер жасайды. Бағдарламалык немесе аппараттык куралдарда жүзеге асырылатын нактуу математикалык модель. Карапайым тил менен айтканда нейрондук жели бул деректерди кабылдайтын жана жооп беретин аражашиктин бағдарламасы. Көптөгөн карапайым элементтерден туратын нейрондук жели өтө күрделүү маселелерди шешүүгө кабилетти. Бир нейрондун математикалык моделин алгач рет 1943 жылы американдык нейрофизиологтор мен математик Уоррен Маккалл, Уолтер Питс ұсынған және олар жасанды нейрондық желі анықтамасын ұсынған. Физикалық тұрғыдан алғанда компьютерді қолданылатын модельді 1957 жылы Франк Розенблат жасаған. Нейрондық желілер жасанды интеллект жүйелерінде практикалық іске асырудың ең көне идеяларының бірі деп айтуға болады. Келесі слайдымызда жасанды нейрондық желілердің топологиясы тұрғысынан қандай түрі бар келтірілген. Бірінші сүретте ол толық байланысты, екінші ол көп қабатты немесе қабатты деп аталынады. Ол Б сурет нашар байланысқан жергілікті қосылыстың ол үшінші сүретте келтірілген. Қазіргі уақытта нейрондық желілерді жүзеге асырудың көптеген модельдері бар. Классикалык бир кабаттуу нейрондук желилер бар, алар карапайым маселелерди чечүү үчүн колдонулат. Бир кабаттуу нейрондук желиде адеттеги сарапчы модельдерде колдонулат. Адеттеги полиномдук салмактык функциясы менен математикалык түрдө бирдей. Көп мээндеги айнымалылардын саны желилик кристалдын санына тең, ал айнымалылардын линк коэффициенти синаптардын салмактык коэффициентине тең. Математикалык модельдер бар.
онда бір нейрондық жүйенің шығуы екіншісінің енуіне бағытталады. Ал қосылыстардың каскадтары құрылады. Көп қабатты нейрондық желілер деп аталады, және оның ең күшті нұсқаларының бірі конвульсиялы нейрондық желілер. Көп қабатты нейрондық желілер компьютерлердің үлкен есептеу мүмкіндіктері бар, бірақ сонымен бірге үлкен есептеу ресурстарын қажет етеді. Ақпараттық технологиялар жүйелерінің ұлтты инфрақұрылымға орналастыруды ескере отырып, көп қабатты нейрондық желілер көп қолданушылар үшін қолжетімді болды және қазіргі заманғы жасанды интеллект шешімдерінің негізіне айналды. 1916 жылы Америка Құрама Штаттарынан келген сандық ойлау танымдық есептеу компаниясы 160 миллиард сандық нейроннан тұратын нейрондық желіні құрды және оқыды. Бұл Google-ге және Livermore-дағы ақш-тағы ұлттық зертханасына қолжетімді нейрондық желілерге қарағанда әлдеқайда күштірек болды. Нейрондық желінің тағы бір қызықты түрі, бұл желілік қабаттан шығыс кірістерінің біріне қайтарылатын кезде кері байланыс нейронды желісі RNN қайталанатын нейрондық желі. Мұндай платформалар жад коэффициентіне ие және олар кіріс факторларының өзгеру динамикасын бақылай алады. Қарапайым мысал бұл күрінде адам өзінің эмоцияларын анық көрсетпестен бұрын оның көздері мен бетінің бұлшық еттерін байқалмайтын қозғалыстармен күле бастайды. RNN сізге мұндай қозғалысты ерте кезеңдерде анықтауға мүмкіндік береді. Бұл тірі затты мінез құлқын уақытылы алдын ала болжау үшін пайдаланып, суреттер сериясын емес табиғи тілде тұрақты сөйлеу ағымын құрады. Компьютерді қолдана отырып кез келген мәселені шешудің стандартты әдісі бұл тапсырма зерттеліп алгоритм құрастыру болып программа тілінде бағдарлама түрінде орындалады. Жөндеуден кейін бағдарлама жұмыс істеуге дайын. Бізге басқару мәдениетін роботты, яғни допты себепке лақтыруға жауап беретін бөлімді жасауға күтесің. Біріншіден әртүрлі позициялардан доптың ұшуы үшін дифференциалдық деңгейлерді құрастыру, ауаға төзімділікті түзету, қоздырғышқа қатысты сенсорлардың параллакс және тағы басқа осыларды анықтау керек. Осыдан кейін бағдарламалар бастауға болады. Сонымен бірге Шакил О'Нил жоғары білім туралы айтпағанда ең болмаған қарапайым математика біледі деп ешкім айтуға келмейді. Адам миы бұл мәселені түбегейлі басқаша шешетін анық. Бұл әдіс не екенін бәрі біледі. Бірнеше рет қайталау негізінде қандай да бір бағдарламалау жоқ болатын есептеуіш құрылым құру мүмкін де есептеуіш шешуі уақытта алар еді. Мұндай құрылым нейрондық желі деп аталады. Идея табиғатта алынған нейрондық желі нейрондардың жиынтығы, есептеу элементтері, олардың әрқайсысы бірнеше кіріс синапсы бір шығу аксон бар. Миға тәуелділік аналогиясы нейронның құрылымы мен нейрондар желісіне қатысты болмайды. Нейрондық желілер болып бұл идеясы да табиғаттан алынған. Адамның миы өздігінен үйренуге қабілетті екендігі белгілі және көбінесе орындалатын әрекеттердің негізін құрайтын процестердің сипатын білмей сәттілікке жетеді. Мысалы допты баскетбол шеңберіне қосу үшін баскетболшы робот шеңберге және бағытқа дейін параболық траекторияны есептеп доптың массасы мен ауаның тұрақтылығын ескере отырып лақтыруы керек. Ер адам оны тек жаттығу арқылы сайлады. Бірнеше рет лақтыру жасап нәтижені байқай отырып өз әрекеттерін біртіндеп жетілдіріп техникасын жетілдіреді. Сонымен қатар оның миында құю техникасына жауап беретін нейрондардың тиісті құрылымда қалыптасады. Осылайша жаттығудың ажырамас атрибуты қайталану және нәтижені дереу бағалау мүмкіндігі. Нейрондық желінің құрылымын таңдау жеке міндет болып табылады және әр нейронның желілік топологиясы және активтендіру функцияларын таңдаудан тұрады. Бастапқыда нейрондардың параметрлері өздігінен орындалады. Оқыту арнайы жаттығу мәліметтерінің желісіне кірісіне, яғни шығысы белгілі болатын кіріс деректерінің берілуінен тұрады. Нәтижесінде алынған мәліметтер шығарылады, нәтижелер күтілгендермен салыстырылады және қателік мәні есептеледі. Осыдан кейін қателік функциясын азайту үшін нейрондық желі параметрлері түзетіледі. Егер қанағаттанарлық дәлдікке қол жеткізілмесе, сіз желінің құрылымын өзгертіп жаттығулар туралы мәліметтер жиынтығында қайталауыңыз керек. Желіні оқығаннан кейін тестілеу жүргізіледі, яғни арнайы сынақ деректерді дәлдікті бақылау. Бұл барлық деректерді екі ішкі топқа бөлу керек дегенді білдіреді. Біріншіден желі жаттығулар, ал екіншіден тестілеу. Бұл бөлім кездейсоқ емес тұрақты болуы мүмкін. Мысалы, бастапқы деректер массивінің әрбір екінші жазбасын тестілеуге қолдануға болады. Жаттығудан тестілеудің ерекшелігі тестілеу деректері тек нақтылықты тексереді және бұл деректер желінің
параметрлерін таңдау үшін қолданылмайтындықтан олар оқыту сапасының өлшемі бола алады. Тестілеу адам жаттығуларына ұқсас етіп емтиханға теңеуге болады. Нейрон желіні дұрыс құрастырмаудың және оқытудың салдары негізінен жалқылау немесе қайта оқыту болып табылады. Жалқылау деген желінің шамадан тыс жеңілдеуі деп аталады. Онда шағын тәуелділіктер пайда болмайды. Мысалы, ауа райын болжауға арналған желіні қорытындылау оның белгілігі маусым орташа температураны алуға әкеледі. Бұл проблемадағы жалпылаудың төтенше дәрежесі орташа жылдық температура ретінде болжамның пайдасы шамалы. Қайта оқыту дегеніміз тағы бір төтенше жағдай. Бұл нейрондық желі қажетсіз күрделі құрылымға ие және нәтижелерін оқу процесінен өтеді. Нәтижесінде тренингке қатыспайтын мәліметтер бойынша желі ең нашар нәтижелерді көрсетеді. Қайта оқытудың белгісі бұл жаттығу кезіндегі және тестілеу сатысындағы қателіктер арасында айтарлықтай айырмашылық. Желілік топологияны генетикалық түрлендірумен ұштастыра отырып тым ұзақ оқудың тағы бір қаупі тестілеу нәтижелерінің тозуы. Егер бір оқу процедурасының тестілеу мәліметтері оқу процесіне қатыспайтын болса, онда желілік модификация мен тест мәліметтері сәтсіз топологияларды қабылдамау үшін пайдаланылған және сол арқылы соңғы желіге әсер етеді. Бір санды нейрондық желілердің қолданылуы көп өлшемді функциялардың аппроксимациясы үшін икемді модель, көп айнымалыға байланысты үдерістерді уақыт бойынша болжау құралы, бейнелерді тану құралы, қауымдастықтар бойынша іздеу құралы, деректер массивінде заңдылықтарды іздеуге арналған модель. Нейрондық желілердегі шектеулер нейронды есептеу кідірісті енгізбей тез орналады. Іске қосу функциясын таңдау үшін нақты алгоритмдер жоқ. Формальды нейрон моделі биотерезесіне және математикалық абстракция болып табылады. Осымен бүгін нейрондық желілер туралы дәрісіміз аяқталды. Назарыңызға рахмет.